Саламатсыздар ма? Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы функциялар рекурсия. Жалпы бұл тақырыпты бастамас бұрын, программалау курсында кездесетін ішкі программа түсінігіне тоқталайын. Ішкі программа дегеніміз не? Ішкі программа дегеніміз программаның жеке бір бөлігі ретінде жазылған және атпен қамтамасыз етілген бір бөлікті айтуымыз керек. Құрылымды айтуымыз. Ішкі программаны шақыру үшін оның атын қолданамыз, және мұнда қолданылатын объектлер көрсетіледі. Жалпы, ішкі программаның құрылымы негізгі программаның құрылымына ұқсас болып келеді. Ішкі программаны құру барысында негізгі мынадай үш компонент көрсетілуі тиіс. Ішкі программаны шақыру үшін қажетті мәліметтер, яғни ішкі программаның интерфейсі, ішкі программаның локальды контекстін, яғни осы ішкі программада қолданылатын объектлердің сипаттамасын, ішкі программаның мазмұнына сәйкес операторлар тізімін. Міне осы үш компонентті анықтаған жағдайда ішкі программа құрылады деп есептелінеді. Жалпы тілдердің құрылымына қарай әртүрлі тілдерде ішкі программалар әртүрлі құрылымда. Мысалға C++ тілінде ол функция түрінде ұйымдастырылады. Соған сәйкес бүгінгі дәрісіміздің жоспарын төмендегідей анықтадық. Функция түсінігі, функцияның сипатталуы, функцияның формальды және нақты аргументтері, үшінші аргументтерді берілу тәсілдері, төртінші рекурсия, рекурсивті алгоритмдер түсінігін беретін боламыз. Жалпы функция дегеніміз не? C++ тіліндегі программаның өзі функция түрінде, main функция түрінде ұйымдастыратыны бізге мәлім. Ол функция тақырыбын енді өткенмен жалпы құрылымы функция түрінде болады деп аталып айтылып кетті. Соған сәйкес return инструкциясында жиі қолдандыңыздар. Return инструкциясында сіз main функциясының қайтаратын мәннің типі void немесе өзге де бір типте болуына байланысты return 0 немесе void болған жағдайда return инструкциясын қоймай осыған дейін программа құрып келдіңіз. Жалпы ол функция болғандықтан компилятордың түріне қарай соны қажет етіп отырды. Return сонда біздің түсінігімізде функцияның мәнін қайтару инструкция екенін ұқтық. Бұл шақырған функциядан шақыратын функциядан шақырылған функцияның мәнін қайтару инструкциясын білдіреді. Return инструкциясы ішкі программаның мәнін қайтарады деген сөз. Ал return қызметші сөзінен кейінгі өрнек көрсетілген үш түрлі мәнге ие бола алады. Тұрақты, айнымалы, өрнек. Тұрақты болса соңынан қайтарылады, айнымалы болса сол айнымалының мәні қайтарылады, ал өрнек болса сол өрнектің мәні есептеп қайтарылатыны белгілі. Жалпы функцияның құрылымын қарап өтейік. Функцияның құрылымы міне төмендегідей. Кез келген функцияны анықтау үшін нәтижесінің типі, функцияның атауы, параметрлерінің тізімі беріледі де, өзіміз танитын операторлық жақша немесе фигуралық жақшада функцияның денесі ұйымдастырылады. Соған байланысты осы функцияның денесінде шақырылатын сипаттал программа біз жоғарыда айтып өттік қой, функцияның құрылымы негізгі программаның құрылымына. Яғни ішкі программада тиянақты бір алгоритм жүзеге асырылатын болғандықтан, сол алгоритмнің орындалу барысында қажетті айнымалылар осы функция денесінде сипатталады. Олай болатын болса, сол сипатталған айнымалылар функция үшін локальды немесе жергілікті айнымалылар деп аталатын болады. Яғни ол функцияның денесінде қана танымал көрінетін болады. Ал осы функцияны шақыратын негізгі main функциясы немесе негізгі программада сипатталған айнымалылар сыртқы айнымалылар деп аталатын болады. Мысалға қарайық. Негізгі функция қайда орналасады деген сұраққа тоқталатын болсақ, функция main функциясына дейін немесе main функциясынан кейін сипатталатын болады. Егер программада бірнеше функция ұйымдастырылса, онда олар бірінен кейін бірі толық сипатталып орналастырады. Сонымен қатар,
Негізгі программа мейннің сипаттамасына дейін осы программада ішкі программалардың немесе функциялардың қолданылатынын былайша хабарлап кету мүмкіндігі де бар. Міне. Мысалға max функциясын алдын ала болатындығын хабарлап тақырып арқылы хабарлап кеттік, ал max функциясының өзі main функциясынан кейін орналастырып тұрғанын байқап отырсыздар. Осы сипатталған программа негізгі программада міне max абыц боп шақырылып тұр. Мұндағы абыцының main функциясындағы сыртқа айнымалы екенін айта кетейік. Осы үш абыцы сыртқа айнымалылары сипатталып, оларға мән енгізілгеннен кейін ішкі программаны шақыру барысында нақты параметр ретінде көрсетіліп, ішкі программа шақырылып тұр. Компилятор осы мына шақыру жолын кездестірген жағдайда мынаяқта хабарланып кеткендіктен max функциясының болатындығын біліп, негізгі программадан кейін осы max функциясы ізделінеді де, осы max функциясындағы MNK параметрлерінің формальды параметрлері деп аталады бұлар. Формальды параметрлеріне ABC нақты параметрлерінің мәнін көшіріп, осы ішкі программаны орындау жүзеге асырылады. Мұнда байқап отырғандарыңыздай, ішкі программаның ішінде D айнымалысы сипатталды. Бұл функция үшін локальды айнымалы деп танылады. Осы локальды айнымалысына шартты өрнектің көмегімен MN формальды параметрлерінің мәндерінің үлкенін тауып меншіктейді. Сол табылған мәнді K 3-ші айнымалының мәнімен салыстырылып, K кіші болған жағдайда K үлкен бұл кіші болған жағдайда D кіші болған жағдайда K-ны, ал болмаған жағдайда өзін қалдырып арқылы D-ға максимал 3 санның үлкенін тауып отқанын көре аламыз. Және сол ізделінді мән болғандықтан return инструкциясында return D деп айнымалы көрсетіліп тұр. Яғни функцияның қайтаратын мән ретінде осы D айнымалысы қабылданып, шақырылған жерге D қайтарылады. Яғни 3 санның үлкенін тауып printf функциясының шығару функциясының құрамында енгендіктен сол D-ның мәні шығарылады. Яғни A, B, C сыртқа айнымалыларының үлкені экранға шығарылатынын көріп отырмыз. Сол секілді кез келген функцияның формальды аргументтер тізімі болуы да болмауы да мүмкін. Функцияның өзі мән қайтаруы да қайтармауы да мүмкін. Жалпы функцияның қайтаратын мәндерінің типі әртүрлі бола алады. Float, void, int тағы басқа. Сонымен қатар, программада аргументтер тізімі берілген жағдайда адрес берілу мүмкіндігін де қарастыруға болады. Ол үшін мына prim функциясында PA, PB айнымалыларының алдындағы жұлдызшаны көрсетіп тұрсыздар, бұл көрсеткіш, яғни аргументтің өзі емес, оның мәні берілетіндігін анықтауға болады. Осы көрсеткіш ретінде берілген айнымалылардың мәндеріне мына жерде шақырған кезде функцияға онда меншіктеу арқылы ASCII меншіктеу арқылы IA енгізілген IA, IB айнымалыларының мәндерінің өзіне емес адрестерін беріп отырғанын аңғару қиын емес. Егер олардың адрестері берілетін болса, онда IA, IB айнымалыларының мәндері орналасқан орынның адресі берілетін болғандықтан, мына функцияның прототипінде PA-ның алдында жұлдызша, PB-ның алдында жұлдызша тұрғанын көріп тұрмыз. Яғни PA, PB адрестері бойынша тұрған мәндердің көбейтіндісі алып тұрғандығын Q-ға аңғара аламыз. Return-ды да айнымалының мәні жақшада жазылып та, жазылмай да берілуі мүмкін. Сонда көріп отырғанымыздай, мұндағы формальды айнымалыларымыз PA, PB жұлдызша, ал нақты айнымалыларымыз IA, IB екендігін байқадық. C++ тілінде аргументтерді беру барысында көрсеткіштің орнына тікелей сілтеме беруге болады. Сілтеме де аргументке сілтейді, бірақ көрсеткішті айқындау операторын қолдануды қажет етпейді. Мысалға C++ тіліндегі программа функцияны шақырғанда адрес алу операторы, ал функция денесінде көрсеткіш операторлар қатыспайды. Не байқап отырсаңыздар, C++ тілінде жаңағы C тілінде біз адресті алғанбыз, ал мында адрес алу операторы қатыспайды. Ал мына жерде адрес алу
айнымалының адресін беру мүмкіндігі қаралғандықтан мына жерде мына өрнектің былай жазылғанын айқындау қиын емес. Енді функция аргументтерінің берілу тәсілдеріне жалпы тоқталайық. Аргументтері функцияның айнымалы мән, айнымалы сілтеме арқылы берілу екі тәсілі бар. Айнымалы мән ретінде берілгенде функцияның ішінде аргумент аттас жергілікті айнымалы құрылады, оның мәніне функцияда өзгеруі мүмкін, оның мәні, бірақ аргументтің мәні, негізгі сыртқы аргументтің мәні, шақырылған аргументтің мәні өзгермейді. Аргументтегі айнымалы сілтеме арқылы берілгенде функция аргументінің мәні емес, оның адресін алады. Ал мұнда қарастырылған жергілікті айнымалы көрсеткіш болады. Бұл жадыны үнемдеуге мүмкіндік береді. Және функцияның орындалу барысында айнымалы аргумент мәні өзгереді. Айнымалы аргумент мәні өзгереді. Бұл жағдайда функция аргумент айнымалы сілтеме арқылы бірнеше мән қайтара алады. Сонымен қатар return инструкциясы арқылы да бір мәнді қайтаруға болады. Кез келген функцияның формалды аргументтер тізімі болуы да болмауы да мүмкін деп жоғарыда айттық. Программадан функция шақырылғанда нақты, яғни фактически деп айтады ғой, аргументтер тізімі беріледі. Функция аргументі ретінде массивті беруге болады. Мұнда массивтің бірінші элементінің адресін көрсеткіш түрінде қабылдап алады. Естеріңізде бар болса, массив тақырыбын өткен кезде массивтің атауы жеке айнымалы емес, массивтің атауы тұрақты көрсеткіш деген түсінік айтқанбыз. Яғни массивке жадыдан бөлінген орынның алғашқы байтының адресін алып тұрады дегенбіз. Сондықтан функцияның аргументі массивті берген кезде оның адресін оны беріп шақырған кезде функцияның, міне көріп отырғанымыздай, функцияның суммамас, міне суммамас функциясын хабарлап кеттік. Және суммамас деп тұрғанымызда, мұнда суммамас void қараңызшы типін, функция ешқандай мән қайтармайды. Себебі массивке қатысты элементтерінің қосындысын тауып, оның қосындының мәнін экранға шығару әрекеті ішкі программаның құзырына беріліп тұр. Сондықтан, мына жерде primMassты көрсеткіш ретінде сипаттағанмен, программаның денесінде суммамас функциясын шақырған кезде inMass нақты айнымалысының алдына адрес алу операторлығының қойылмауын қатаң ескертеміз. Өйткені функцияның атауының өзі тұрақты көрсеткішті білдіреді. Сондықтан функция ешқандай мән қайтарылмағанмен, мынадай мәндермен анықталған функциямыздың массивіміздің мәндерін қосып, оның элементін экранға, қосындының мәнін экранға шығаруды жеке функцияның өзі атқарып тұрғандығын анықтау қиын емес. Функцияның аргумент ретінде массивті беру барысында массивтің өлшемі көрсетілмеуі де мүмкін. Ол міне мына түрде сипатталады. Float mass тік жақшаның ішінде. Бұл жағдайда массивке енгізген мәндеріңізді өлшеміне сәйкес алатын болады. Элементтердің санына қарай өлшемін анықтап алатын болады. Жалпы функция ол негізгі программаның денесінен шақырылатын дүние. Ал функция өзін өзі шақыруы мүмкін. Өзін өзі шақыратын функция рекурсия деп аталады. Өзін өзі шақыру саны рекурсияның тереңдігі деп аталады. Жалпы рекурсивті программалау функция өзін өзі шақыру жағдайында стектің принципіне сүйенеді. Стекте отырғанымыз біздерге сегменттің түрлерінен белгілі. Яғни функция өзін өзі шақырылған сайын стекте оның шақырылу адресі сақталынып отырылады да, шақырылуының ретіне қарай белгілі бір шартты қанағаттандырғанда функцияның денесінде қарастырылатын, немесе стектің толып кетуіне қарай рекурсивті процесс аяқталатын болады. Жалпы рекурсияның түрлері көріп отырғандарыңыздай әртүрлі жіктейді әрине, бірақ біз
кең тараған түрлерін айтайық. Сызықтық рекурсия, параллель рекурсия, қосалқы рекурсия, жоғарғы рекурсия деп жіктеуімізге болады. Жалпы өзі функцияның шақыру тереңдігіне қарай немесе шақыру ретіне қарай функцияларды осындай жіктеген жағдайда мысалға параллель рекурсия ретінде Фибоначчи санын есептеу алгоритмі айтуға болады. Каскадты рекурсияның да түрлері бар. Енді рекурсивті алгоритмдерді мысалдарын қарастырайық. Мысалға 6 факториалды есептеу алгоритмін шақырайық. Мына жерде көріп отырған жалпы 6 факториал дегеніміз не? 6 факториалымыз ол 1-ден 6-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі. Ал оны көбейту үшін біз цикл ұйымдастыратынымыз белгілі. Онда бізде қарапайым функция түрінде ұйымдастырылған болар еді. Ал рекурсивті түрде ұйымдастырылған кезде, рекурсивті ұйымдастырылғанда, мына жерде дубль факториалдың n айнымалысынан, формальды айнымалысынан тәуелді екенін көріп отырмыз. Негізгі программаға дейін сипатталып кетті. Осы денесінде байқап отырсаңыздар, n кіші 1-ден, n 6 мен, мына жерде 6 факториал, n 6 болғандықтан, 6 факториал 6 мәнімен шақырылып тұрғандықтан, мұнда 6-ның кіші емес екенін 1-ден көрген жағдайымызда, мұнда байқасаңыздар, қайтаратын инструкция, return инструкциясында 6 көбейтілген факториал 5-те функцияның өзінің шақырылғанын аңғару қиын емес. Ал ол өз кезегінде мына функцияны өзін қайта шақырғанда жадыда оған қатысты айнымалыларға жадыдан қайта орын бөлініп, стекке адресі қалатынын атауымызға болады. Бұл жағдайда 5 кіші ма 1-ден? Жоқ. Бұл жағдайда жаңағы 6 көбейтілген 5 факториал әрекеті аяқталмағанмен жадыдан қайта орын бөлініп, 5 көбейтілген 4 факториал деп функция өзі шақырылады. Яғни осындай шақырылу нүктесінің адресін еске сақтай отырып, қашан n-іміз 1-ден кіші болғанға дейінгі процесс жалғасады. Return 1 деген жағдайымызда, енді n-іміз 0 болған жағдайда 1 деген мәнін қайтарады. Бұған дейінгі шақырылған нүктесінің адресі арқылы мән бұған дейінгі шақырылған орынға, яғни 1 көбейтілген 0 факториал деген орынға беріледі. 0 факториалдың мәні 1 болғандықтан математикадағы, онда 1 көбейтілген 1 мәні 2 көбейтілген 1 факториал өзіне дейінгі адрес арқылы мәніне, өрнегіне беріледі де, сөйтіп процесс кері қайту орналастырып, яғни рекурсивті алгоритм жүзеге асырылады. Мұнда байқап отырғандығыңыздай, рекурсияның тереңдігі 5-ке тең болатындығын білеміз. Сөйтіп, мына жерде f меншіктейді факториал n деген кезімізде 6 факториалды есептеу үшін функцияның өзін қайта-қайта 5 рет шақырғандығын аңғару қиын емес. Мұны рекурсивті алгоритм деп айтады. Және бұл туралы әңгімені біз практикада жалғастырып қарайтын боламыз. Сол секілді Евклид алгоритмінде көріп отырсыздар, мынаны қарап түсініп алуларыңызға болады. Жалпы әрине тақырып күрделі, практикада мысалдар қарап талқылаймыз, сонымен ұққанымыз ішкі программа C тілінде, C++ тілдерінде функция немесе өзін-өзін шақыратын функция немесе рекурсия түрінде ұйымдастырылатынын атап өтуімізге болады. Мына көрсетілген әдебиеттерден білімдеріңізді толықтырып, функция және рекурсия туралы әлі де көп теориялық материалдарды айқындап, практикаға дайындалып келесіздер, практикада талқылайтын боламыз. Негізгі бақылау сұрақтарын да көріп отырсыздар. Назарларыңызға рахмет.